Орал қаласында жол жөндеу жұмыстары қарқын алып келеді. Қазір қалаға қарасты Дергөл және Зашаған кенттеріндегі 30-ға жуық көшеде құрылыс басталып кетті. Жалпы биыл шаһардағы 67 көше жөнделеді. Бұл жұмыстарға барлық қаржы көздерінен 8 миллиард теңге қарастырылып отыр. Былтырғымен салыстырғанда бұл екі есе көп көрсеткіш. Құрылыстың уақытылары сапалы атқарылуы басты назарда, партиялық бақылау ұйымдастырылып, ортақ іске депутаттар мен қоғам белсенділері жұмылдырылды. Біз қала әкімшілігінде қазір техникалық кеңес дегенді құрдық. Яғни онда әрбір жобаны дұрыс деп тапқаннан кейін барып, ары қарай экспертизаға жіберілетін болады. Экспертиза енді соңғы жаңағы нүктесі қойылатын әрбір жобаны. Ол бір. Екіншіден барлық құрылыстың жаңағы кепілдік мерзімдерін ұзартып жатырмыз. Жаңа бүгін айтып кеттім, жолға 7 жыл қойып жатырмыз. Яғни ол деген не? Сол жолды жасаймын деген ұтып алған мекеменің артында үлкен жауапкершілік бар деген сөз.